21-ші ғасырдың романтиктері. Әділ Мұрза, Дана ханымға соңғы рет қашан атпен дәл осылай бардыңыз? Атпен барған жоқпын енді. Қандай күн, қандай мереке болып жатыр? Туған күні болған. Ары ойланып, бері ойланып, күнде-күнде гүл бере береміз ба, атпен барайық одан шығар. Ондай таң қалам деп ойламадым. Көздеріммен айналайын, айналайын. Таныстықтарыңыз әлеуметтік желіден басталыпты ғой. Иә. Кім кімге лайк басты? Демек, Қайсармен танысқан кезде сіз бортсерік емессіз. Танысқан кезде, иә. Ал сіз ол кезде лейтенантсыз ба? Мен курсантпын. А менің мүддем ауылға тұру керек екенін түсіндірдім. Енді қалай қабылдадыңыз? Жақсы, керемет өмір сүріп жатырмыз. 5 жарында тұрып сиыр сауамыз, сүт тартамыз, құрт жасаймыз. 5 жарында тұрасыздар, түнгі 5-те жатасыздар. Ғашықтың тілі тілсіз тіл, көзбен көр де, ішпен біл. Ал бүгінгінің жасы да, кәрісі де бұл ғажап сезімге кенде емес. Қайта сыйластығын білдіріп, оны желі арқылы көпке насихаттап жүр. Бүгін көремізде о махаббат деп айдар таққан ерекше шығарылым. Қайырлы кеш, Еуразия 1-ші арнасында көреміз сіздермен Руслан Өтепбай. Махаббат майдангерлерімен танысу үшін экранға зер салайын. Алаулаған сезім 3 жылдан кейін сөнбейді. Ақбоз атты ханзадалар 21-ші ғасырда да бар. Бұлай айтуымызға себеп осыдан 15 жыл бұрын отау құрған Әрсен мен Гүлнәздің жұбы. Себебі Кеше Молдаев мырза перзентханада істейтін келіншегін аттың үстінде құттықтап елді тәнті етті. Ақбоз атты ханзаданың ақ халат киген келіншегі үшін мұндай тосын сыйлар қалыпты жағдайға айналған. Айтуынша романтик жұбайы жиі қуантып тұрады. Дети – это жизни цветы, их душа расцветает любви. Дети – это мир красоты, счастья, радости и доброты. Әрсен мен Гүлнәздің 3 ұлы бар. Ерлі зайыпты бәйтеректерінің қызығын көруді армандайды. Құрметті сарапшылар, қош келдіңіздер. Бүгінгі арнайы шығарылым өте ерекше болғалы тұр. Өйткені ғажап тақырып махаббат турасында сөз қозғаймыз. Әлеуметтік желіде мына бір ақбоз атты ханзаданы көрген шығарсыздар. Көрдік. Иә, қандай ой түйдіңіздер? Керемет емес пе? Керемет. Керемет, иә. Әділ Мырза, Дана ханымға соңғы рет қашан атпен дәл осылай бардыңыз? Атпен барған жоқпын енді. Мүлдем бармадыңыз ба? Жоқ. Жоқ, атпен барған жоқпын. Атпен бару үшін қандай ер жігіт болу керектігін бүгін сізге біз айтамыз. Және біз айтпаймыз, кейіпкеріміз айтады. Студияға қошемет құрметпен әлгі видеоның авторы және сол видеоның негізгі кейіпкері Гүлназ ханым мен Әрсен Мырзаны шақырамыз. Қош келдіңіздер. Әрсен Мырза, ассалаумағалейкум. Гүлназ ханым, қош келдіңіздер. Жайғасыңыздар. Ал жақынырақ танысайықшы. Қай қаладан, қай жерден келдіңіздер? Грестен келдік. Грес? Иә. Алматы облысы демек. Алматы облысы. Іле ауданы. Өзіңіз қайда жұмыс істейсіз? Өзім жеке шаруа. Ал келіншегіңіз білдік перзентханада жұмыс істейді екенсіз. Іле ауданы, Іле ауданының орталық емханасында балалар бөлімінде медбике болып жұмыс жасайды. Ой, тамаша. Енді дәл осы күн туралы сөйлесейікші. Қандай күн, қандай мереке болып жатыр? Неге атпен бардыңыз? Туған күні болған. Сол ауылдан келген өзім. Бұл кісі жұмысқа кеткен. Сонымен балам екеуміз жаттық та, ары ойланып, бері ойланып, күнде-күнде гүл бере береміз ба, атпен барайық одан шығар. Балам екеуміз. Ой, тамаша. Машалла. Бұл өзіңіздің идеяңыз ба, балаңыз ой салды ма? Жоқ, мен өзім неғып балама барайық кеттік деп екеуміз. Осы қалаға кеп гүл алып, тортын алып, ертесін, таңертең бұл кісі де білмейді. Атпен больницаға кіріп бардым. Сол болды. Сол кездегі көңіл күй қандай болды көрген кезде сізді? Видеодан көрдік енді, бірақ өзіңіз айтып беріңізші. Видеодан көргенде енді мен мұндай болады деп ойламадым өзім де енді. Ал келіншегіңізден сұрайықшы. Сонымен екінші қабаттан қарап тұрсыз.
Күйеуіңіз атпен ханзада болып кіріп келді. Қандай күйде болдыңыз? Мен ол уақытта сімен тапсырып жатқам. Жаңа терезеге қарағанда мен ойламадым олай келет деп. Мені күнделікті жұмыстан өзі машинамен алып келіп, алып қайтады. Терезеге қарасам, бір атты келатыр, мен таныдым Арсен екен. Сонымен енді қуану. Әріптестеріңіз қалай қабылдады? Әріптестерім де таң қалды. Көрмедік Гүлназ деп. Өткені әлеуметтік желіде бұл видео кен таралды. Барлығы Арсен Мырзаны 21-ші ғасырдың нағыз романтигіне балап жатыр. Бұған дейін осындай әрекеттер болып па? Оған дейін енді ондай таңғалдыру болған жоқ. Мынандай 8 марттарда, мейрамдарда гүлсіз қалдырмайды, подарксыз қалдырмайды. Енді ондай таңғалам деп ойламадым. Жұмысқа келіп, ақбоз атпен оны үйге алып келіп, жуындырып атты таңертең суықта. Дайындалды ғой енді? Иә, дайындалды. Алғашқы бір кездесуге келген секілді дайындалды. Алғашқы демекші? 6 жастағы ұлым бар, сол екеуі барып гүл алған, ошын жаңақ. Тортын алып келген, сөйтіп дайындалған. Ал енді отбасыңыз туралы сұрайыншы. Қанша жыл бұрын шаңырақ көтердіңіздер? 14 жыл бұрын. Қазір қанша бала шағаларыңыз бар? 3 ұлымыз бар. Ой, керемет. 3 ұлдың ата-анасысыздар. Иә. 14 жыл бұрын мен оған дейін студент болдым. Заправкада істеп жүрген, бірақ рез көріп, ақ көңілділігі. Не дейміз енді? Ондай ақ көңілділікті сіз қай жақтан көргенсіз бұрын соңды? Өйткені салыстыру барысында таңдау жасалынады. Ол бейсананың талабы. Бейсана бәлкім әкені көреді, немесе ағаңыз, тағы басқа дүниелерді өмірде өзіне бір тұлға ретінде қалыптастырады. Сол тұлға өмірінде кездессе, сол әйел адам тіпті ойланбайды да. Міне менің бейсанамдағы адам осы дейді. Демек сіз бұған дейін осындай бір тұлғаны, осындай бір ақкөңілділікті бір жерден кездестіріп, өзіңізге портрет қылып алды. Бұған дейін ондай қат араласып көрмедік. Жоқ, бұл кісіне ме? Жоқ, бір кісіге ұқсаттыңыз ба дейді? Ондай да ұқсатып неткен жоқ. Мүмкін бір ағаларыңыз, әкеңіз, мүмкін кино бір актерға ұқсаттыңыз ба, мінезін? Ағам бар өзімнің. Бейненесі сол кісіге келеді, Аян. Содан алдыңыз, иә? Иә, Аян деген. Өйткені ер адам өз анасынмен көп салыстырады, өз анасын. Өйткені балаға мейірімділік танытатын ана болған үшін, еркектің болмысында осындай анам сияқты мейірімді ана болса екен деген ой қалыптасып келеді. Ол бүгін пайда болған дүние емес, ол бала кезден қалыптасып кеткен. Сондықтан ер кісілер анасына ұқсайтынын алады. Әйел адам әке ағаларына ұқсайтынын алады. Әрсен мырза, Гүлназ ханым анаңызға ұқсай ма? Ұқсайды ғой. Қазір анаңыздай болып кеттім әлде? Анаңыздай болды. Жақсы, ел не деп жатыр? Біз осы видеоның астына үніліп, пікірлерге шолу жасадық. Экранға зер салыңыздар. Міні еркек деген осындай, тақымын қысып, ұстап, тілімен сайрамайды. Әрекет жасап келді, бақытты болыңдар. Ақбоз атқа мінген жігіт келді қызға. Қандай күшті. Істеймін деген адам істейді. Қалғаны сылтау, атпен келіп қолында гүл, торт, керемет көрініс. Жаным, аға сондай молодец, өмірлік естелік қалдырды немерелеріне. Осылай ерлі зайыптылар арасында сыйластық, махаббат болуы керек. Жарайсыңдар. Әрсен мырза, енді бұны әлеуметтік желіден көрген шығарсыз өздеріңіз. Көрдім. Мүмкін сыныптастар, құда-құдағы, көрші олан бәрі жіберді. Аха. Не деп жатыр енді ел? Таныстар. Бәрі жарайсың, ана мына. Сынап жатыр ғой, иә? Сол ғой. Жігіттер сынап жатқан жоқ па? Жоқ, не деп сынайды? Ой, әйеліне атпен барған не деген секілді болған жоқ қой? Болды, бар ғой ішінде. Иә. Қазір енді бізді қаншама ер азаматтар көріп отыр ғой? Кеудесі нан піскен тәкаппар. Соларға не айтасыз? Еркек болу керек қой енді, әйел адам деген енді. Осы кісілерге қарап отырмыз ғой енді. Дұрыс айтасыз. Қазір тұрмыстық зорлық зомбылық көбейіп кетті. Ер азаматтар өзінің сүйген жарына, аманатына қол көтеретін шығарды. Онда еркектерге не дейсіз? Ай, ондай болмайды ғой. Сіз енді мүлдем қол көтерген жоқсыз ғой? Жоқ енді, ыдыс аяқ
сылдырламай турмайт. Турмайды ол. Балким сол үчүн умутуп кетсин деп жасаганда партия чыгар бу. Жок, болады кой. Мисалы, айел адам ар качан обида иште калып калат, когда эркек адам урушкан кезде айел адам обратка связь бере алмайт. Сондай кезде ол сырт авада калмайт, адамдын кеудесинде калат. Сол моментти умуттуруу үчүн эр адам керемет осындай сюрприздер жасаганда обиданы бирден шайып чыгат. Сол балким осы бир сиздин жасаган дүйнөңүз әйеліңіздің одан әрі сізді жақсы көруіне, одан әрі құлпыруына, я мен әйел зат екенмін деп өзін сезінуіне септігін тигізген шығар деймін де. Бастысы отбасыларыңыз баянды болсын. Әмин. Әмин. Махаббаттарыңыз берік болсын. Енді үш бәйтеректеріңіз бар екен. Сол үш бәйтерек 300-ді басқарар азаматтар болсын. Әмин. Әмин. Қазіргі заманның енді қазіргі заманда аз ғой негізі атқа мініп алып қаланың ішінде оның үстіне оны гүл алып алып бару деген ой қойшы дейді ғой көбірек ой соны жүрем ба атты алып келіп бірақ соны істеп жүрген ер азаматқа енді сізге үлкен рахмет алғыс айтамыз шынында да көп деген енді қаралым көп жинағаны рас өйткені халық таң қалып жатыр да енді үлгі болдыңыз ер азаматтарға осылай үлгі болып жүре беріңіздер бұдан да басқа да таң қалдыра беріңіз жолдасыңызды неше түрлі идея келіп романтик екесіз бір сөз айтқанда иә бұл енді кей кісілер түсінбей қалуы мүмкін еріккеннің ермегі деп жоқ бұл нағыз ер азаматтың ерлігі дұрыс қуантам десе әп сәтте иә айтты ағамыздың іс қимылын осы сұхбатта жауап беру барысына қарап өзім риза болып отырмын себебі біздің әкелеріміз біздің алдыңғы буын ағаларымыздың сөздің адамы емес істің адамы екенін бір дәлелдеп отыр ғой солай болды ма десе солай дейді ұрысып қалдыңыз ба десе жоқ ұрысып қалған жоқпын шынайы туған күніне сыйластық деп сосын атпен барғанда тұрған ешқандай бір әбестік көріп тұрған жоқпыз себебі ақбоз ат мінген ханзада десе бәріміз ауылдың балаларымыз ғой сол ат мініп қалаға келіп қымбат темір тұлпар мініп не болмаса қымбат ресторанға шақырмай ақ жұмысына барып жан жарын сыйлады салт атты ғой кешегі өткен сақтарда ей жігіттер атқа мінбей мақтанба тізгін сенің билігіңнің белгісі ер тоқымың биік тұрар ой бәрекелді міне борт серік пен лейтенант арасындағы махаббат хикаясын жарнамадан соң көреміз арнамыздан алыстамаңыздар Лейтенант пен борт серік арасындағы ерекше сезім елдің назарына ілікті. Алматылық Қайсар мен Аянаның жұбы желіде қызу талқыға түскен. Себебі бірі жердің енді бірі әуедегі тәртіпті қадағалайды. Танысу үшін арнайы бейне материалға зер салсақ. Көздеріммен айналайын, айналайын. Өзімді ойлай берім айға қарап. Жанарыңды айға мұрап іздеймін мен айға қарап айға қарап сені сезімдерім заға Ол жердегі тыныштықты сақтаса, ғашығы әуедегі тәртіпті қадағалайды. Алматылық Қайсар мен Аяна осыдан бір жарым жыл бұрын шаңырақ көтерген. Қайсар аға лейтенант, Аяна бор серік болып қызмет етеді. Ерекше жұптың айтуынша, олардың махаббат хикаясы осыдан үш жыл бұрын басталған. Мен академияда оқып жүрген кезімде, 3-ші курс оқып жүрдім. Сол кезде Инстаграмнан байқап қалдым. Байқап жаздым. Сәлем деп басталған болатын 2019 жылы. Шатаспасам. Содан біздің таныстығымыз басталды. Ол кезде әйелім IT-де оқитын. IT-де оқып жүріп, сосын бізде увольнение болады. Аптасына бір рет. И сол увольнениеге шығып танысу керек болды. Содан шақырдым кездесуге шақырып, бір кездесуден ұнаттым десем де болады. Любовь от одного взгляда дейді ғой. Болашақ жұбайына бір көргеннен ғашық болған Қайсар қыздың жүрегін жаулау үшін барын салыпты. Жігіттің сөзіне сенсек, бор серіктің жүрегін өзінің батылдығымен баурап алған. Көрістік бірінші кездесуден содан кейін араласып кеттік и сразу болады ғой адам деген өз-өзіне сенімді дегенше сенімділігі көп сразу андай қолына ұстап алғысы келіп рұқсат болғаннан кейін өзінің несі болады иә тәртіп деген болады ше и отбасы жанды екен бірден көрініп тұрады да негізінде ол басты құндылық қой ер азаматтың бойындағы
Ал әлеуметтік желідегі танымалдылық Аянаның жұбайын жасырын камерамен күтіп алған видеосынан кейін басталыпты. Бірі қос ғашыққа жүрек жарды пікірлерін жаудырса, кейбірі сынапта алған көрінеді. Ес осын біз осылай махаббат бір-бірімізді жұп ретінде көтерейік деп шештік. Ес содан қараса комментарий жаман жазады. Олай-былай енді оның бәрін мән беріп оқиды. Айтам, мән берме. Я, жылайды, кейде сондай болады. Ол кісілер жатып үйде жаза береді. Сен оларға мән берме. Біз өзіміздің мақсат арман қойдық, соған жетуіміз керек деп. Лейтенант пен Бор Серіктің алға қойған мақсаттары көп. Бастысы, ерлі зайыпты отбасындағы татулық пен берекені көпке насихаттағысы келеді. Ерекше жұп бүгін көремізде қонақта. Неше ыстық ықыласпен, құшымет құрметпен студияға аға лейтенант Қайсар Нұрым мен жұбайы Бор Серік Аяна ханымды шақырамыз. Ассалау ағалекім, қош келдіңіздер. Ассалау. Шайғасыңыздар. Міне, бірі әуеде, бірі жерде біздің қауіпсіздікті қорғайды. Қайсар, Аяна, қош келдіңіздер. Қош көрдік. Таныстықтарыңыз әлеуметтік желіден басталыпты ғой. Иә. Кім кімге лайк басты? Мен бірінші 2019 жылы казармада жатқанымда бірден байқадым. Дос боламын Инстаграмынан байқап жаздым. Өзім туған күніме бір күн қалған болатын. Туған күніңізге сыйлық қой. Сыйлық. Я мен де солай айтамын. Дос баламның Инстаграмынан байқап қалдым дедіңіз. Демек, Аяна мен сіздің дос балаңыз дос па? Екеуі бір ауылдан. Ол менің сокурсынегім, Махан Есболат атын Алматы академиясында бірге оқығамыз. Содан байқадым. Сонымен дайректе хат алмасу болды. Хат алмасу болды. Одан кейін кездесуге шақырдыңыз. Иә. Ары қарай қанша уақыт қыз мен жігіт болып сөйлестіңіздер? 3 жыл. Ұзақ сөйлесіпсіздер, иә? 3 жылдай, иә. Кім кімді күтті? Түсінбедім. Арамызда енді көптеген жағдайлар болды. Мен оқу бітіріп дипломды алғаннан кейін 3 ай практикаға кеттім. Ара қатынасымыз ара қашықтықта болды. Бірақ келіп кетіп тұратын. Талдықорғанда істедім, кегенде істедім. Сонымен үйлену той қашан болды? Қай жылы? Үйлену тойы бір жыл бұрын болды, 22 жылы болды. Күзде. Демек шаңырақ көтергендеріңізге тура бір жыл. Бір жылдан. Бір жыл үш ай болды, берсе. Қалай екен үйленген, Қайсар? Жақсы, керемет. Басылып қапсын ғой. Жоқ, басылып. Жақсы. Сонымен, Аяна, сіз жалпы Борт Серіксіз. Иә. Қанша жыл болды? Сол бір жарым жылдай болды. Екінші рейстен кейін тұрмысқа шықтым. Оқып жүргенде, енді оқу басталған кезде предложение жасалды. Сосын екінші рейстен кейін тойдың бәрін жасап, үш күнде жасадық, уақыттың тығыздығына байланысты. Демек, Қайсармен танысқан кезде сіз Борт Серік емессіз? Танысқан кезде, иә, болмадым. Ал сіз ол кезде лейтенантсыз ба? Мен курсантпын. Курсантсыз? Иә, казармадамын. Әйелім IT университетінде студент. Қазір Махан Есболат атында Алматы академиясында оқытушы әдіскермін. Аға лейтенанты болып жұмыс жасаймын. Курсанттарға сабақ бересіз? Курсанттарға сабақ берем. Идеология және имидж бөлімін басқарамын. Сол жерде контент түсіреміз, полиция жайлы жақсы-жақсы видеолар шығарамын. Әрі мобилографсыз, иә? Мобилограф. Ой, тамаша. Мобилограф демекші, мына контенттің барлығы енді сіздің идея шығар. Иә, менің идеям. Айта салады екен, мен идеям. Аяна, сізде көмектесетін шығарсыз енді? Иә, әрине. Өйткені әмбеге аян болған видеоның авторы сіз ғой, күйеуіңізді күтіп алған. Иә. Жалпы ол идея, ол видео қанша қаралым жинады? 4 миллион 200. 4 миллион 200. Қазір енді қалың көрерменге түсінікті болу үшін біз екі жастың контентін зерттегенбіз. Үзінділер ұсынайық, экранға зер салыңыздар. Жанымды менің жаулаған қызым. Бұл енді сөз салу ғой, иә? Иә, сөз салу. Бақытқа сені балар ем қызым болсаң, өзіңе арайлым. Бағын деп қараймын. Ложь бывает сладкой, но стреляет правда. Только небо знает, что ты хочешь. Енді алға қойған жоспар қандай? Өйткені сіз жердесіз, сіз әуедесіз. Бірақ контент жалғастыру керек қой? Иә.
Бізде жоспар өте көп, арман мақсат бірге жазамыз. Көп контент түсіру, видео түсіру, жастарға үлгі-өнеге болу. Аяна, енді сізден келіндік өміріңіз туралы сұрайын. Бөлек тұрасыздар ма, әлде ата-анамен бірге тұрасыздар ма? Иә, бөлек тұрамыз. Бөлек тұрған қалай екен? Жасы, бірақ деген. Негізінде үлкен кісілердің беріп отыратын ақылдары негізінде керек қой, әрбір жас отбасыға. Бірақ ата-анамыз келіп тұрады. Ата-аналарыңыз басқа қалада шығар? Иә, басқа қалада. Содан кейін бөлек тұруға мәжбүрсіздер, иә? Иә, сол үшін. Арман мақсат қолып Алматыға келдік десек те болады. Бірге енді бұл жақ Алматы қаласында мүмкіндіктің қаласы дейді ғой, мүмкіндіктер қаласы деп. Жақсы адамдармен танысып, бұл жерге келгеннің өзі бір біз үшін мәртебе. Қайсар, Аяна, қазір енді сіздер жас отбасыздар ғой, небәрі 1 жыл болды шаңырақ көтергендеріңізге. Отбасы құндылығында не нәрселер сіздерге аса маңызды болып жатыр? Және қандай нәрселерде қиындық көріп жатырсыздар? Ақылдасу, бір қиындық болса, бірге ақылдасып, шешуге тырысамыз. Бір жеңнен қол, бір жағадан бас дейді. Енді Алматыға келгеннен кейін көп қиындық, енді оны айтып. Ол тұрмыстық қиындықтар ма? Материалдық қиындықтар ма? Енді біз жас отбасы болғандықтан бұл қалада үйіміз жоқ. Біз квартирада жүргендіктен ары бері көшіп қом өзі Алматыға келгелі 4 квартира ауыстырдық та. Енді жас семья болғаннан кейін уже ондай болады. Оның бәрін өтіп қам жемеңіздер. Бізде кезінде көшпелі қазақ болдық қой, көшіп қонып тұрсаңыз қалады сондықтан келеді. Бәрі уақытпен келеді. Ел не деп жатыр? Біз пікірлерге шолу жасаған болатынбыз. Екі жасқа деген лебіздерді бірге көрейік. Не деген керемет жұпсыңдар, бақытты болыңдар. Менің де үш ұрпағыма бұйыртсын, жұғысты болсын. Жандарым сол, қандай кереметсіңдер. Сондай тәп-тәтті жұп, Аллам жұптарыңды жазбасын. Жас жұбайлар жасай берсін. Өте әдемі жұп екен, балалары қандай әдемі болады екен. Әйелі қандай көзқараспен қарай. Оның көзінде махаббаты көрініп ақтыр. Алла Тағала мәңгілік махаббат нәсіп етсін. Әмин. Құрметті сарапшылар, пікірлермен келісесіздер ме? Келісеміз. Келісеміз. Иә, қосарларыңыз болса, мархабат. Енді екі жасқа мынау кімнің келіншегінің әдемі тәрбиелі жерде шыққанын, өзінің күйеуіне өзінің қылығын көрсетіп, күйеуді баурап алуы, ол кез келген әйелдің қолында бола бермейтін нәрсе, ол үлкен білім. Өйткені бізде қазақта ешқандай ажырасу деген болмаған. Сондай әдемі қылықты әйелдер, осындай әдемі жігітті баулап, осының өсуіне, оның қызметінің жоғарылауына, барлығына осындай әдемі сіз бізді керек. Ешнәрсе жоқ, үй деген болады, себебі біз бәріміз арендадамыз, Алланың арендасында отырмыз. Сендер қай уақытта бақытты екендеріңді өздерің сезіне бастағанда үй өзі келеді. Бақытты болыңдар айналайын. Өмір күрес, жеңе біліңдер. Әмин. Әмин. Қайсар, неге тойға шақырмадың? Алла қаласа, жұптарыңыз жазылмасын, анамыздың ақпатасы қабыл болсын. Бұйырса, 14 жылдан кейін Арсен ағам сияқты атпен әуежайға ұшатын кезде атпен барып, гүл беріп тұратын күнге жетіңіздер. Санжар мырза, енді көрдіңіз ғой, бірі әуеде жұмыс істесе, бірі жерде. Бұлардың кездесуі де енді сирек қой, өйткені әркімнің өзінің жұмысы бар. Осында жұптарға қандай лайфхак ұсынасыз? Мынандай дүние бар. Әйел адамды сүйу керек. Еркекті түсіну керек. Әйел адамды түсіну мүмкін емес. Ешкім түсінбей кетеді ол. Еркекті сүйу мүмкін емес. Еркекті сүйу мүмкін емес. Сондықтан да күйеуің қай жерде болмасын, оны түсінсең, ал енді әйелің қай жерде ұшып жүрсе де оны сүйе білсең, сен одан алыстамайсың. Всегда айтарым, әйел адамды қалай бар солай сүйіңдер, еркекті түсініңдер, болды. Бақыттың кілті осы жерде. Бірі әуеде, бірі жерде болсаңыздар да, екеулеріңіз бір шаңырақтың астындасыздар. Осы біз үшін маңыздысы. Қаланың сұлуын ауылдың жылқышы баласы несімен бауырады? Нұрсұлтан мен еңліктің махаббат хикаясын жарнамадан соң көреміз. Ауыл
Ауылдың жылқышы баласы қаланың сылқым қызымен отау құрды. Ал бүгінде Еңлік Бердіғалиева жарымен бірге мал шаруашылығымен айналысып, жазда жайлауда, қыста қыстауда бір үйдің түтінін түтетіп отыр. Танысу үшін экранға тер салайық. Шын сүйсең еріннің артынан ауылға да көшесің. Бұл қаланың сұлуы Еңліктің таңдаған жолы іспетті. Ауылдың аңғал жігітімен отау құрған жас қыз бүгінгі таңда жайлауда жайдар өмір сүруде. Алғаш таныстық дос баламын. Тасқын деген дос баламын мәселесі бар еді. Соған бардым. Екі атты әңгіме айттым. Бірінші машина менікі емес. Екіншіден ауылға тұрасың бар. Әйелім айтты, ауылдың өмірі қызық. Бұйырғанын көреміз деді. Сөйтіп 2 жылдан кейін ауылға тартып кеттік. Сенің ұсқан кімдайықшы? Қалай болды? Сол кезде басын жасамай қалғаннан кеп тұр. Қаланың өмірін осы 22 жасыма дейін көргеннен кейін ауылдың өміріне үйренісуге тырыстым. Қиын болды ма? Жоқ. Ана аттракционға бірінші рет мінгенде барлығы қызық болады ғой, сөйтіп барлық нәрсе андай қызығып үйреніп кеттім. Нұрсұлтан мен Еңлік ауылда қарап жатпай жеке шаруашылығын жүргізіп нәпақа табуда. Жазда жайлауда туристерге ауылдың өмірін көрсетіп, агротуризммен де айналысады. Сонымен қатар Нұрсұлтан ат әбзелдері арқылы да кәсіптің көзін тапқан. Ақ бауырсағын пісірген, дәмді қыбасын түсірген, анамның ошағы менен, қарызбын қошағы үшін махаббатты ауылмен сабақтастыратын жұптың арманы мен мақсаты қандай? Еңлік ауылға көшкеніне өкінбей ме? Көреміз. Иә, Нұрсұлтанның мақсат мүддесі қандай? Ал Еңлік расымен өкіне ме, өкінбей ме? Дәл қазір анықтаймыз. Студияға Нұрсұлтан мен Еңлікті шақырамын. Қош келдіңіздер. Жайғасыңыздар, амансыздар ма? Қош көрдік. Нұреке, қай ауылдан келдіңіздер? Ассалаумағалейкумдер. Уағалейкумассалам. Біз Талас ауылынан келдік, Райымбек ауданынан, Алматы облысынан боламыз. Шаңырақ көтергендеріңізге биыл неше жыл болды? Биыл 4 жыл алла берсі. Енді 4 жыл артқа шегінейікші. Еңлікті қай жерде көрдіңіз, қалай сөз салдыңыз? Ортақ таныстарымыз болды. Сол алғаш сөйлесіп бастағаннан менің мүддем ауылға тұру керек екенін түсіндірдім. Кенжегім. Қалай қабылдады Еңлік? Еңлік, қалай қабылдадыңыз? Әу дегенде ауылға көшесің бе деді ғой енді. Жақсы. Бұл кісінің ауыл қала деген мен қабылдамадым. Бірінші ол кісінің өзін ұнатқаннан кейін. Кейіннен. Қайда барсам да қасымда сен болсам болды деп қолын ұстап кеттіңіз ғой. Қазір енді соған разысыз ба? Иә, Аллаға шүкір. Өкінбейсіз ғой? Жоқ. Аллаға шүкір. Қазір мама папамызбен, екі балапанымызбен ауылда тұрамыз, Аллаға шүкір. Жақсы, керемет өмір сүріп жатырмыз. Енді қазір кей қыздар ауыл десе қашады, қорқады, иә? Азаннан қара кешке дейін жұмыс істеп ойлауы мүмкін. Сізде қалай? Жалпы ауылдың тыныс тіршілігін айтып беріңізші. Қазір қыста ондай көп жұмыс жоқ, үйдің тірлігінен басқа. Ал жазда таңертең 5:30-да тұрып сиыр сауамыз, сүт тартамыз, құрт жасаймыз. Ол сол жаздағы қызықты күнмен өтіп кетеді. 5:30-да тұрасыздар, түнгі 5-те жатасыздар. Кешке 11-12-де. Әрқалай. Иә. Жақсы. Нұреке, жаңа айттыңыз ғой енді, бір көлікпен бардым деп. Бұл көлік досыңыздікі. Досыңыздың есімі кім? Тасқын. Досымның есімі Тасқын, иә. Иә, бүгінгі бағдарламаны пайдаланып Тасқынға сәлем жолдап қойыңыз. Әрине. Жалпы ағайын туысқа, бауырларға, таныс тамырға, өзіміздің ауылдастарға жалынды сәлем. 22 жыл бойы Еңлік сіз қалада өмір сүрдіңіз. Иә. Қазір ауылға бейімделгеніңізге 4 жыл болды. Иә. Қайтадан қалаға көшейік десе Нұрсұлтан, көшесіз бе әлде ауылда қаласыз ба? Мен ауылға әбден үйрендім. Жалпы енді ауыл қала деп бөліп бөле жарып қарау міндетті емес шығар. Адам жалпы өзінің қалағанын жүрек қалауын істеп барлық жерді көру керек. Мейлі отанын сүю керек адам біріншіден, бірақ Қазақстан деп Қазақстанда қалып қоймай жер шарын аралау бәрі жоспарымызда бар, алла берсе. Мен маңғыстаудікімін, Ақтаудікі. Сол бізде Ақтауда кішкене табиғат жағынан
жасыл шөп, сондай нәрселер жоқ. Маған күнде таңертең терезеден қарағандағы таң әдемі көрінеді. Тауда жан-жаққа қарағанда жан-жақтың барлығы шырша, тау, жап-жасыл орман, соның барлығы маған. Әр таңда, әр кеште таң қалып қараймын да жан-жағыма. Сол қазір сол менде жердің жәннатында жүрмін дейсіз ғой. Иә, жетісуде жүрсіз ғой. Енді бір түйе болса, ақтауда жүргендей боласыз. Иә, сіз айтып жатсыз. Мамандықтарыңыз қандай? Өткені көрдік, қазір агротуризммен айналысасыздар. Иә, иә. Айтып беріңіздерші сол туралы. Жалпы менің өзім мамандығым зоотехник. Сол Алла бұйырса, былтырдан бастап агротуризммен айналысып бастадық. Сол қазақтың агротуризміне сәлде болса үлесімізді қоссақ деген мақсатта бауырым бар, Ернұр туған. Сол жігіт екеуміз бірігіп сол жайлауда экотуризм, агротуризм, табиғи өнімдер, ауыл өнімдері сонымен. Және туристер келсе күтіп аласыздар, иә? Туристер күтіп алып, иә, барлық жатын орнын, тамағын бәрін бересіздер. Бәрімізді өзіміз реттейміз. Жалпы отбасымызбен бастадық, Алла бұйырса. Сол персоналдарды көбейтіп. Қалай аталады демалыс орны? Шәлкеде жайлауы. Одан кейін екінші кәсібіңіз ат әбзелдерімен байланысты екен. Ат әбзелдерімен енді бастап жатырмыз, Алла берсе. Шалмақан есік дегендей қолдан келген нәрсені жалпы қазақтың жылқысы жігіттеріне сәлде болса көмек болсын, асауын жылдам ұстайсын, оңай мінсін, бағындырсын деген мақсатта. Ал еңліксіз үйде? Иә, мен мамандығым бойынша Қазақ ұлттық университетінің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімімін. Ауылымызда жұмыс істедім бір жылдай. Содан кейін декретте қазір бала тәрбиесінде. Иә. Ой, тамаша. Қанша балаларыңыз бар? Бір ұл, бір қызымыз бар. Көбейе беріңіздер. Тіл көзден сақтасын. Жалпы бұл екі ғашықтың контент видеоларына тоқталайықшы. Экранға зер салыңыздар. Жылқы бақтым, мал басым құрайын деп, ауыл жаққа тізгінді бұрайын деп, төккен термен келетін несібемді оңашада тәңірден сұрайын деп, жылқы бақтым, өзімді сынайын деп, қыл құйрықтың қылығын ұғайын деп, құрық бойлар тұсы жоқ құм заманнан арқан бойы биіктеу тұрайын деп, жылқы бақтым, асауды мінейін деп, өмірімді қазақша сүрейін деп, адамдары тұсаулы тас қаладан ат шаптырым алыстау жүрейін деп, жылқы бақтым, бей сөзді бақтайын деп, баламды ер тотымда батпайын деп, алтын тақтан ат жалын артық көрген бабалардың рухын сақтайын деп, жылқы бақтым, тау төсек, гүл мекенім, айға үміт артамын күнге сенім, ат үстінде күн кешкен қазағымның тектілігін әлемге үлгітемін. Ой, тамаша. Аттан түсіне палуан дейтін азамат екен, иә? Молодец. Сәйгүлікті бағындырған азаматтар екен, айналайын. Ауылдағы романтиканы әмбеге аян еткен жұптың сырын жарнамадан соң білеміз, көреміз, қосулы болсын. Махаббат майдангерлері. Бүгін көремізде олы сезімге арналған ерекше шығарылым. Біз жалғастырамыз. Бәріміз қалаға келеге берсек, атаның кәсібін кім істейтін еді? Міне, атаны біздің ата-бабамыздың кәсібі. Қай жерде де махаббат бар, бірақ өздерінің таңдауларында. Табиғаттың әдемі жәннатында бірге өмір сүру, ол жерде мынау төрт түліктің сәйгүлігін бағындырып, жаңағы арқанға не қылу, әкелу, ол енді жігіттің сұлтандарының қолынан келеді. Қалада жүрген жігіттер машинамен жүреді, жанның рахатында жүреді. А сендер табиғатпен күресіп өмір сүреді екенсіңдер. Айналайын, өсіріп отқан балаларың осындай елге қызмет жасайтын, елдің құпиясын, табиғаттың құпиясын ашатын сондай ғалым, білімді азаматтар болсын. Әмин ана, жұмыстарың жемісті болсын. Арсен мырза, бізге бір жайлауға бару керек екен. Аттарын көрдіңіз, ұнады ма? Бұйыртса барамыз ғой. Бізде шақыратын шығар Нұрсұлтан қонаққа. Сояқтықымыз ғой өзіміз. А, иә? Өзіміз охотник тоже. Сізде аңшы, атбегісіз ғой. Иә. О, жақсы болды. Жігіттің сұлтаны ғой. Айсайын тауға шықпаса ауырып тұрады. Біз енді екі жасқа арналған пікірлерге шолу жасадық. Қазір сіздерге де көрсетейік, экранға зер салыңыздар. Бастысы жақсы көретін ер адам болса болды. Сыйлап тұрса, түсініп, бағалап тұрса болды. Барлық қыздарға айтарым, өмірлік тәжірибеден алынған сөз. Адамың адалынан тапты деген осы. Құдай көп көріп, тіл көз тиіп кетпесінші. Сүйсініп тұрмын. Бастысы араларында бір-біріне деген құрмет бар. Ал ол барда неке ұзақ жасайды.
Әйелді аялап қадірін білсең, ол сені шын жақсы көрсе, таудың басында да тұруға болады. Махаббат ұлы сезім ғой, жақсы көрсен, ауыл қала маңызды емес. Бақытты болыңыздар. Қандай тамаша жұп, бақытты болыңдар, жұптарың жазылмасын. Тфай, тфай, қолыңдағы бақыт құсыңды қадірлеп, аялап ұстайыным. Екінің бірі шыдай алмайды істеп отырған еңбегіне, қолымен кілегей тартып, май шайқап отыр, нағыз еңбек, құрт май жасау талай-талай еңбекті, төзімділікті, сабырлықты, тазалықты талап етеді. Бақытты болыңдар. Әмин. Иә, расымен де шын сүйсең, тауда да өмір бар дейді. Иә. Енілік, жаңа батыстанмын дедің. Иә. Түркінге соңғы рет қашан бардың Ақтауға? Кеше қараша айында. А, барып келсің ғой. Мен бармағаныма 4 жыл болды деп айтамын дейсің. 6 ай сайын барып тұрмаса, настроенсіз кетеді. А, 6 ай сайын барып кіріп қоя. Договор бойынша. Жақсы. Әлбетте, бұның барлығы әзіл. Шын махаббат болса, шын сезім болса, тауда да, бауда да, жерде де, әуеде де бір-бірін түсінуге болады. Сіздердің махаббаттарыңыз баянды болсын. Әмін. Бұл бағдарламаны біз әзірлеу барысында қоғамға ой салайық. Өткені Қазақстан статистика бойынша әлемде ажырасудан екінші орында екен. Бұл сұмдық статистика. Және осы статистиканы біз төмен түсірейік. Ажырасудың санын азайтайық. Осында елге үлгілі болған отбасыларды шақырып, әмбеге аян етейік деген ниет қана. Сондықтан келгендеріңізге рахмет. Махаббаттарыңыз берік болсын. Ал құрметті сарапшылар, айтар ойларыңыз, ақыл кеңестеріңіз, һәм сұрақтарыңыз болса, мархабат. Жоқ, енді керемет, мына жастарды көріп қуанып отырмыз. Мына ініміз сонау ауылда тұрып, енді жастардың бәрі қалаға келіп жатса, біздің ауыл алтын бесігіміз дейді ғой. Сол ауылда кім тұрады? Мінекей, өзіміздің ата кәсібімізді дамытып отыр екенсің. Аллаға шүкір, ұзағынан болсын, мына қарындасымыз сонау Ақтау, Маңғыстаудан келіп отыр екен. Мен ұлықпанмен көп жыл бірге өнерде жүргеннен кейін мен Маңғыстауды жақсы білем. Құрғақ дала, анау бізді әзіл дейтін Асылбек Боранбаев ұлықпанға қалжыңдайды. Ұлықпан ағаш көрсе Ақтауды құшақтап жылайды екен деп қалжыңда. Өйткені Ақтауда шыныменен ағаш жоқ қой, тақыр бәр жері. Мен бүкіл Ақтаудың ауылдарына дейін барғанбыз концерт қойып. Сондықтан сол Маңғыстаудан осы жақында шығысқа біздің Нарынқол жаққа келіп бірге махаббаттың қасиеті ғой бұл. Махаббаттарыңыз баянды болсын. Жұмысыңа береке тілеймін. Мына екі бауырымызға да, қарындасымызға да бақыт тілейміз. Мына ініміздің жасап жатқан кәсібін енді керемет. Біздің қазақтың дәстүрлі осындай несін дамыта бер дегім келеді. Саяхат мысалы неде Нарынқолда дамып жатыр ғой қазір. Көп сондай ашылып жатыр. Саудаларыңыз күсет болсын. Айтсын. Ұрпақтарыңыз көп болсын. Біздің дана екеміздің жолымызды берсін. Көп балалы дана ханымның жолын берсін. Көп балалы ана болыңыздар дегенді. Махаббаттарыңыз баянды болсын. Айтсын. Бақытты болыңыздар. Адамды мына кейде адамдар бақытты болам деп міндет қылып, сондай бір жоспармен барып тұрмыс құрады. Бұл қате. Негізі бақытты қылам деу керек. Ол ұл болсын, ол қыз болсын. Егер мен осы шаңыраққа барсам, осыны бақытты қылам және соған тырысам деп әрекет жасаса, яғни өмірден ешқандай чудеса күтудің қажеті жоқ. Ол өйткені сен ол нәрсені күтсең болмай қалса, көңіл күйің түседі, өз-өзіңді іштей жейсің. Сондықтан да қалай бар солай қабылдап және соны бақытты қылуға екі жақтан кірісетін болса, онда біз ойлаймыз ғой, біз өмірдің проблемаларын көріп-көріп жаңа соны ойлай беріп, содан түңіліп кетеміз. Егер біз өзіміздің семьямыздың, жанұямыздың бақытын ойлайтын болсақ, проблема өзімен өзі шешіле береді. Мен де ана өзімнің блогты жүргізіп жатамын. Әрқашан әйел туралы, әйелді сыйлаңдар, әйелге гүл беріңдер. Ол сендердің балаларыңның анасы. Әйтеуір біреулер өз әйелін жамандап жатады деймін. Кейін қайтадан келіп сол төсекке жатады. Жаман әйелмен жатқан өзіңе ыңғайлы болса, онда жаманда өз әйелің. Сондықтан да ол гүл, оны сүй. Міне, бер деп көрсетіп жатамын. Кейде жаңа соның өзінде дұрыс емес пікір жазып жататындар болады. Бірақ оған мән берудің қажеті жоқ. Егер сіз болып, біз болып, отбасының құндылығын елге көрсете білсек, ертең жаңағы намысшыл еркектердің өзі де қолына гүл ұстап, дым болмағандай өз әйеліне барып, мен сені жақсы көремін десе, онда біздің ұтқанымыз деп білем. Сәттілік деп. Тамаша. Шынында да сіздердің әрқайсыларыңыздан әртүрлі нәрсенің бір үшін көріп отырмыз. Осы біздің кейінгі жастарымызға, кейінгі ұрпақтарға үлгі болатындай. Өйткені ер азамат өзінің әдемі гүлінің қамқорлығын ала білу, өзін сыйлап, өзін сыйлата білу.
Bizdin jigittere silay almaydı, silata da almaydı, al almaydı. Alu kerek silatqanı. Men kim kazir kelinşey qolda turmna jigittern baqtı bolıñızlar. Allah taala urpaqtarıñız köp bolıp elimiz qazaq el basqa elge köşbaş bolıp nasip etsin. Aytake. Bul ömir suda berer, uda berer, jolıñdan jañıldırar qu bäleler. Süygeniñdi aluğa umtılmasañ, alğanıñdı süyüge tura keler. Al süygenine şınayı mahabatın dälildegen osında baqtı jıptardı körip otırmız. Бақыттарыңыз баянды болсын. Қайсар мен Аян. Иә, сіздердің араларыңыз біреуіңіз жерде, біреуіңіз әуеде жұмыс жасаған мен, араларыңыз жер мен көктей болған мен, махаббаттарыңыз бір-бірлеріңізге тартып тұр. Ауылда ағамыз бен Нұрсұлтан бауырымызға қарап, ауылда да романтика бар, ауылда да махаббат бар деген тұжырымға келіп отырмыз. Және еңлік сонау Маңғаздала Маңғыстаудан Нұрсұлтанның табиғатына ғашық болып, Нарынқолдың осы Шалгөденің табиғатына ғашық болып келіп отыр. Атқа мінсе бәрі мырза, бәрі бек, бойларында намыс, дарын, қабілет, әрбір қазақ атқа мінер ер болсын. Я Құдайым тілегімді қабыл ет. Бәрекелді, бәрекелді. Машалла. Айналайын, қандай Я, құрметті сарапшылар, келгендеріңізге рахмет. Жүрек жарды ниет лебіздеріңізге де рахмет. Бүгінгі бағдарламаның мақсаты отбасы құндылығын арттыру. Осы үлгілі отбасыларды жарыққа шығарып, әмбеге аян ету. Сондықтан Гүлназ ханым бүгінгі енді бағдарламаның соңы тәтті естеліктер айтылды, тәтті тілектер айтылды. Бізден, көремізден осындай тәттіні қабыл алыңыз. Иә, бүгін бала шағаңызға бірге жесіздер. Енділік Маңғыстаудың құрты сияқты болады. Аяны Бүгінгі хабарды махаббаттың символы болған Қазақ эстрадасының жұлдыздары Әділ Мырза мен Дана ханымның тамаша әнімен аяқтаймыз. Мархабат. Жазаласым сен төзе аласың ба Сынақтарға жырақтарға мен үшін барасың ба Еркелетем ертегетем ардақтап аялаймын Қорғаның боп орманың боп жаныңда саялаймын Асылымсың жаным ғашығымсың жаным Сағынып келем саған Сынарымсың жаным Жүрәнімсің жаным Мәңгілік сенем саған Өмірімсің жаным Көңілімсің жаным Қашанда қасында ма Бақытымсың жаным Жабығымсың жаным Аяулы асыл жарым Ақ жүзіммен әр тайғанда, қай терең қартайғанда Жанардағы жалымы жылдармен ортайғанда Сезім барда, өзім барда, уақытқа көн алмаймын Жүрегіммен, жігеріммен алаулап сөн алмаймын Асылымсың жаным, ғашығымсың жаным Сағынып келем саған Сыңарымсың жаным, жүрәнімсің жаным Мәңгілік сенем саған Өмірімсің жаным, көңілімсің жаным Қашанда қасында аман Бақытымсың жаным, жабығымсың жаным Аяулы асыл жарым, аяулы асыл
жаным, ғашығымсың жаным, сағынып келем саған. Сыңарымсың жаным, жыранымсың жаным, мәңгілік сенем саған. Өмірімсің жаным, көңілімсің жаным, қашанда қасыңда аман. Бақытымсың жаным, жабығымсың жаным, аяулы асыл жарым. Аяулы асыл жарым, аяулы асыл жарым. Адамды сүй, Алланың хикметін сез. Не қызық бар өмірде, онан басқа. Өмірді сүйейік, жақын жандарымызды бағалайық. Сіздермен болған Руслан Өтепбай. Өте бай болыңыздар.